Бұл кімнің үйі екен? Жұмағұлдың үйі. Жасай берсін Жұмағұл, әй. Атың кім? Сұлтан. Менің де атым Сұлтан. Ет жейсіңдер ме? Ет бар ма? Алшы ет. Тоқта, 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 қазір. Мә, тиын саған ет кет. Бұл тиынға ине келе ме? Ой, ине түгіл, әкеңе парс деп атылатын мылтық келеді. Нихуя мылтық керек емес. Неге? Пятьдесятка келе ма бұл тиынға? Не ол 50? Тойота 50 ғой, папа сондай аламын деп жүрген. Жоқ, ой, ондай жоқ қой бұл заманда. Келмей ма? Ет жоқ онда. Ет жоқ? Вообще ет жоқ үйде. Ашып кеткен бәрі, шыбын қуалап. Мына видеоға добивка бар ма? Ондай да жоқ болып тұр. Музыка қоса салайық. Музыка ұра берді. Ет жеп аламыз. Жоқ, ет жоқ деді. Жібер! Сенің недовольный досың. Родной, туған күніңмен балдардың атынан iPhone 13. iPhone 13? Иә. Pro Max қылып ала салмадыңдар ма енді? Қанша бала жүрсіңдер топырлап? 10 мың теңге тігемін да, 200 мың теңге көтеріп қаламын ғой, короче. Ей, нормально ғой 200 мың теңге деген. Ой, тағы бір угловой қосқанда 600 мың көтеріп тұрамын ғой просто. Не болды, настроениең жоқ тұр? Ой, қызбен жүріп бастағанмын ғой, короче. Иә? 3 рет кездестік, 50 мың теңгем кетіп қалды ғой. Жақсы көресің бе өзі? Иә, бірақ до конца жүре ма, білмей тұрмын да оны ше. Ей, келесі апта Дубайға кетіп жатыр екенсің ғой. Ой, желание жоқ. Ыстық дейді ғой, 45 градус болып тұр. Ей, зато Дубайды көріп қайтасың ғой, досым. Ой, өйтіп Дубай көрмей ақ қой, мүмкін ыстықта. Құтты болсын, родной. Қанша қалдың? Миллион қалдым ғой. Ей, нормально ғой, арзан алыпсың. Ой, сен арзан алған қайтейін? Ау, Ақтаудан Алматыға дейін ұйықтамай айдап келгенсің. Е, киіп алдың ғой зато. Родной, су ішме. Ой, жып-жылы ғой, мынау. Нормально ғой. Ішпеймін, өзің іше. Холодильниктен алып берді ғой. Ой, өзің іше. Аны суретке түсірші мен, дерзкий. Опа. Ой, нормально түсірмейсің бе? Ей, нормально ғой мынау. Қаяқтың быт-шыты ғой? Бля, тұршы қуатқа. О, керек. Бәріміз тойдан кейін қайттық қой, короче. Азиз барды ма? Е, бәрі келді, короче. Я прошу прощения. Ага. Именно этот салат вот вон от того столика вам лично. Танисың ба ананы? Жоқ, Туысқаның, досың. Жоқ, ей, танымаймын мен. Лекан келген. Қатты таңқалып қалғанмын. Я прошу прощения. Этот лимонад вон от того джентльмена лично вам. Я, жынды ма? Біртүрлі ма, не әлі анау? Я, театр ғой. Эй, ебаный, бля, вы что, мужики, что ли? Ты что, тоже мужик, что ли? Я? Да, быстро, уроды, бля, я на вас бабки потратил. Давай, быстро возвращайся. Сука, блядь, арақ твой көріп құрсын. Сенің фантастик досың. Прикинь, бір рет Батя мен балыққа барам да, русалка көргенсің ғой, прикинь. Ой, көтің қышты досым. Ей, еркекше кәдімгідей. Батя 27.00-не түсіріп алған, память өшіп кетпесе барып, Батя да бар әлі. Кеше группаластармен тауға барамын ғой, короче, қолымды аю тістеп алады. Мына жерден. Ей, қолым тырыстырып алғанмын ғой, ана, андай тістей алмай тұр да, бос ұстасам қолым жұлып кетейін деп тұр да. Қолым тырыстырып тұрамын да, сілкіп қаламын, ана тістері шашылып кетеді ғой. Үйде Батяның қызыл мотоциклі бар ғой, соның алдын бүйтіп, алдын көтеремін да айналдырып астынан өткізіп аламын өткенде. Ой, қойшы, Ей, еркекше ана үй жақтағы қырды бұзып тастады, әйтпесе сол жерде істеп көрсете аламын саған. Прикинь, біздің үйдің подвалында бар ғой, мумиялар бар ғой, прикинь. Ой, қойшы, досым енді. Еркекше, алдын мама айтты да, банкілерді сала салшы деді, сол банкілерді салып жатқан кезде мумияларды көремін ғой, сырты алтын жасалған. Қойшы, мына әңгімең енді өтірік, досым. Батя просто ешкімге айтпа деген ғой. Жайлаудан жылқыларды айдап қайт дейді ауылда. Жылқыларды айдап келе жатсам, денесі адам, андай сақалы бар, мына жағы жылқы біреу келе жатыр ғой. Кентаврда емес па? Сондай сияқты, короче, бүйтіп тұрып алған, темекі шегіп тұр ғой. Кәдімгі. Қойшы. Е, кәдімгі, төрт шауып келе жатыр өйстіп, кәдімгі. Ауызында темекі. Сөйтіп қолында темекісі бар. Сізді көрмей қала ма деп тығылып тұрған ғой мына жерде. Еше, айуан здесь. Ана көрші Наташаның итін неғып талап тастағансың? Өзі ғой маған деп қарап тұр ғой өзі. Еш қараса болып талай бересің ба? Не таладым да барып, UFC-дадай құлағын тістеп жұлып алдым. Кән құлағы енді? Үйге іліп қойдым ғой, кіре беріс жерге, үйді қабаған болсын деп. Ей, еше, топас, миы жоқ. Еше, бір миы кірмейтін болған. Ана холодильниктегі пиволарды кім ішті? Мен сіз сыйлаймын ғой, сіздің затыңызға тиіспеймін ғой мен. Ей, лимонад екен деп қалдық. Ей, ишак, үшеуін ішесің ба лимонад екен деп? Мұздай әдемі болып тұр екен, арт-артына әдемі кетті ғой еще. Құрт шешел қойып қойғансың ғой өзің. Вообще бір шеше. Ана магазинде заттар кім ұрлап жүр? Көрші магазинде жалып жасап жатыр ғой. Баға Дәулет қой ұрлаған, мен ұрлаған. Ей! Мен әшейін сағыз ұрладым, болды. Ей! 2-3 теңге ұрладым, болды, қасына сағыз. Ей! Қойшы, аға. Бері кел, бері. Райондағы братандар. А, братан, мына қақтан ағасын. Мынандай спортивка бар ғой, единственный ғой, олимпиадаға біздің Қазақстанның главный тренер киіп барған ғой мынаны. Қойш? Бір-ақ штук мынау. Бар жоқ, братан. Материал дейтін. Удобно ғой, короче. Братан, қорқынышты ғой. Кәдімгі дух беріп тұрады. Ой, братан. Егер де мен жетпесем, тас жетеді қазір. Кімге факке көрсетіп баратсың? Саған емес, братан. Кімге көрсет? Итке? Кәне ит, ит көріп тұрсың ба ана жерден? Ей, болды, тұрасың ба? Бара берші, бара берші, бара берші. Бара берші, жүре берші. Көсілейді білесің ғой. Соның тактикасын үйренемін. Қойшы. Ауырды ма? Жоқ. Ауырды ма? Жоқ. Ауырды. Ауырды ма? Иә. Осы ғой, осыны үйреніп алған. Қалай жағдай? Жақсы. Е, жүрші машинаның артына. Жүрші, жүрші, кеш. Кеш, кеш мына жерге. Е, жат, жатшы, жатшы. Мына жер ыңғайсыз болып тұр. Кел, жатшы. Айгүлдің інісі емессің бе? Иә, иә. Қайным, молодец, қайным, е. Айгүлмен сөйлесіп жүрсің ба не? Сөйлесем де, әйелім ғой менің, жынысым, 3 баламыз бар ғой. Ей, жезі ғой, ойнап жатырмын ба? Бәсе. Ойнап жатырмын ба? Қайным, ойнамашы енді. Сенің жынды інің. Аға мен аман. Інім қалайсың, е? Жағдайың қалай? Не қылды? Қысынған қолым қыстың ғой. Ойбай, әше жай қыстың ғой. Ойнап жатыр ғой бар. Қолымды ауыртты ғой анау. Ойнады ғой әшейін. Ей, ойнап, айтсana неге? Қолым нақ қысып, үйіңе кет нахуй. Ей! Мына аузың от. Не, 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 Тоқтама, әше ойнап жатырмын ғой. Басын таспен жарам. Е, айтсana неге? Айтсana, қойса ойнап жатырмын ғой. Ей, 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 аға ғой Айтсana, ұстасana інімді. Бекер қыстың ғой. Кеше ғана жазылған. Болды, қойшы. Ойнадым ғой, кешір қойшы. Мына қолына түскен зат. Кешір қой. Болды, қой. Кешірші, айналайын. Кешір қой, інім, айналайын. Мен әдейі қатты қысқан жоқпын, жай істедім ғой. Папам пистолетін алып шығып Ей, болды. Қой деме. Атат қазір енді. Е, ойна. Е, ойна. Кім? Охранник роднойың. Неғып ұйықтап отырсың? Кім, кім, кім ұйықтап жатыр? Мен просто көзім кішкене жұмып ойланып отырмын. Кірме, брат, кірме, кірме, болмайды. Ұйықтама. Мен ұйықтап отқан жоқпын, брат. Бәрі, бәрі нормально. Алмас, алмас, ешкімді кіргізбеңдер. Қарындас түс қалып тық деп қалса. Че там, батялар қалай? Батилар шүкір, аман есен. Е? Братан, темекіні қойдың ба? Демек просто мынаяқтан былай-былай бастықтар өткен сайын сөйлейді ше. Неғып темекі шегіп үйттің бүйттің дей береді. Ана нос атып аласың, білмейді ка. Өзіме өзің өте білмейді. Ай, братан, амансың ба? Қалай, денсаулықтар қалай? Жеңешің ба қасындағы? А, қарындасың ба, братан? Осы жердемін ғой, братан. Ашиш. Пропуск бар ма, бауырым? Макс, әкесінің ауыз айлық түсті дейді ғой, өзімізден аяймыз ба? Мұздай дизелерден алып келсе, донер алса, атасына өзімізден аяймыз ба? Істеп тұрмын ғой. Макс? Егер де мен бай болсам. Жагдиша, бізге бір 4 піл керек болды ғой. Сүндет тойға, иә. Жо, жылқымен шығады ғой. Жылқының астынан көтеріп тұратын 4 піл ше. Биік ресторан алып ғой. Әне мына теңізді бар ғой. Сәл бері қарай тарттырасыңдар ғой, бүйтіп қараған кезде дұрыс көрінбей тұр маған ше. Трактормен қазасыңдар ма? Олай істей алмаймыз ғой. Істей алмайсыңдар ма? Ойда организатор бір ұйымдастырып. Істейміз, істейміз. Обедке не бар, обедке? Ой, пияз-миязды қоя тұршы. Бетше сен кенгурудың қалтасына майда жыланның жұмыртқаларын араластырып қуырып алып берші. Енді заряд өліп қалды ғой. Зарядчик бар ма? Жоқ, ұмытып кетіппіз оны. Мә, тастай сал. Сатып алып келіңдерші новый MacBook заряды барын. Сурмада бар ма или тағы 2-3 ноутбук бар еді ғой, иә? Шакира қақта қазір? О, Испанияда шығар. Ол қазір қартайып болды ғой, кемпір болды ғой. Шақырыңдаршы сонда, келіп астыға келіп бір лөкка, лөкка деп жіберсе. Пике жібермейді ғой. Пикесімен бірге.